Мексикада жолаушылар ұшағы апатқа ұшырап 85 адам жарақат алды. Оқиға Дуранго қаласы әуежайының маңында болды. Ұшақ көкке көтерілгенде қатты жер тұрып, экипаж қайта жерге қонуға шешім қабылдайды. Бірақ ол ұшу алаңына жақын жерге сәтсіз қонып, жана бастайды. Ал ішіндегі жолаушылар сыртқа шығып, ұшақтан алыстау жерге қашып үлгерген. Абырой болғанда бәрі дін аман. Жергілікті биліктің хабарлауынша ауруханаға тек 27 адам жеткізілді. Қалғандары жарақатының жеңіл екенін айтып, емделуден бас тартты. Ал Дуранго қаласына елесінасы Мекикаға бесталған ұшақтың бортында 97 жолаушы мен 4 экипаж мүшесі болған. Оқиға қатысты тергеу жүріп жатыр.